Ең дәмді және нәзік мереңді рулетті сіздерге көрсететін боламын. Егер де ұнап жатса, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Рахмет. Керек ингредиенттердің бәрін төменде астында жазып қоямын. Мереңді рулетті дайындауда ең бастысы ыдысымыз таза және құрғақ болу керек. Дайындар алдында қағазды салфеткамен сүртіп алсаңыздар дұрыс болады. Ең бірінші ақуызымызды кішкене тұз сеуіп, үстіп, ақ көбік болғанша миксерлейміз. Миксерлеп болғаннан кейін ақырындап қантымызды біртіндеп салып, тағы да миксермен өткізетін боламыз. Біздің ақуызымыз осындай болып шығу керек. Қатқыл және ақпайтындай болу керек. Содан кейін пергаментті қағазға бүкіл ақуызымызды құйып, осы видеодағындай дұрыстап түзелеп шығамыз. Сосын духовкаға жібереміз. 150 градуста 15-20 минутта пісіріп аламыз. Өздеріңіз қолмен дайын болғанда қолмен ұстап көресіздер. Содан тағы екінші пергаментті қағазды дайындап қоямыз. Енді сол пергаментті қағазға жаңағы мереңді коржымызды үстіп айналдырып қойып, ақырын пергаментті қағаздан аламыз. Алып болғаннан кейін оны 10-15 минутқа суытып қоямыз. Қазір біз кремімізді дайындаймыз. Дайын болған кремімізді үстіп ортасына жабып шығамыз. Кремнің рецептін астына жазып қоямын. Содан ақырындап осылай рулет орайтын боламыз. Өз қалауларыңыз бойынша ортасына жеміс-жидек қойсаңыздар болады. Үстіп үстінде әшекейлеуге болады. Және де үстін мен осылай мандаринмен әшекейледім. Сіздер өздеріңіз білесіздер, құлпынай, таңқураймен де әшекейлесеңіздер керемет болады.